Жұмыссыздарға жаңа мүмкіндік. Тағы бір жұмыспен қамту бөлімшесі бұл жолы Арай базарында іскерлігін бастады. Жұмыссыз жандардың санын азайту мақсатында қолға алынған бастама қызықтырған сала бойынша жұмысқа орналасуға, тіпті жеке кәсібін бастауға ықпал етпек. Халық игілігі үшін қызмет ететін жаңа бөлімшенің жұмысымен облыс әкімінің орынбасары Асхат Аймағамбетов танысты. Жұмыспен қамтуды қамтамасыз ететін тағы бір бөлімше өз жұмысын бастады. Бұл жолы Арай базары ішінен жұмысын бастаған жаңа орталық жұмыссыз деп табанынан таусылғандар үшін өздерін қызықтырған сала бойынша жұмысқа орналасуына өз септігін тигізбек. Жұмыспен қамту бекетінің де негізгі мақсаты жастарды нәтижелі еңбекпен қамтуға жәрдемдесу және оларды кәсіпкерлікпен айналысуға тарту. Жаңа бөлімшенің жұмысымен облыс әкімінің орынбасары Асхат Аймағамбетов танысып қайтты. Шүкір, барлық мүмкіндіктер бар. Несие алуға болатын болса да, осы жерде өздері бизнес план дейді, бизнес жоспарды дайындауға да, оқытуға да, бәріне барлық мүмкіндік беруге дайын. Жұмыспен қамту орталығының мамандары мен Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасының кеңесшілері келушілерге бастау бизнес жобасы бойынша кәсіпкерлік негіздері, жеке кәсіп ашуды ілгерілету үшін шағын несиелер алу жайында ақпараттық көмек көрсетеді. Жұмыспен қамтуға жәрдемдесудің алғы шарттары: еңбек нарығындағы сұранысқа ие кәсіби дағдылар мен біліктілік жетілдіру бойынша да бірқатар мағлұматтар айтылды. Аймақ басшысы Ерлан Жақанұлының тапсырмасы бойынша қаламызда жұмыспен қамту орталықтарының бөлімшелері ашылуда. Алғашқы жұмыспен қамту бекеті 10 қаңтар күні шығыс базарында ашылса, бүгінгі күні Арай және Алтын Арба сауда орындарында аталмыш бөлімі жұмысын бастады. Сауда орындарында адам көп шоғырланғандықтан келушілер де көп. Мамандық бойынша жұмыс таппай сауда орындарының жұмыс істеп жүрген жандар ендігіде тұрақты жұмысқа тұруына мүмкіндік алмақ. Кез келген жұмыссыз жүрген азамат жұмыспен қамту орталығында анкета толтырады. Арнайы білім болмаса, даярлық курсына оқуға жіберіледі. Бұған қоса мемлекет шәкіртақы төлеп, коммуналдық шығындарды өтеп, жол жүру ақысын жеңілдетуді қамтамасыз етеді. Мұндай жұмыспен қамту бөлімшелері Теміртау, Жезқазған, Балқаш және Сәтбаев қалаларында да өз жұмысын бастауда. Азамат Серкан, Ержан Әліпов, Николай Шевелев, 5 арна.